الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ثم عما بعد السلام عليكم құрметті қадірлі бауырларым. Мына егемендік мерекеміз құтты болсын. Аллаһу субхана ва тааала бір ғана өзіне тәуелді қылсын. Өзінен өзгеге тәуелді қылмасын. Егемендігіміз иншалла мәңгілікке болсын. Сіздер астарыңызды ала беріңіздер Құда қаласа. Бір екі ауыз осы егеменді жөнінде Құда қаласа не аламыз, уағызымызды айтамыз иншалла. Міне алхамдулилла Алланың рахматыменен бүкіл мүлік аспан мен жер Алланың мүлкі. Қалаған пендесіне бұл мүлікті береді, қалаған пендесіне мүлікті алады, қалаған пендесін құрметтейді, қалаған пендесін қорлайды. Алла барлық нәрсеге ол не қадір зат. Міне алхамдулилла егемендік алғанымен бері еліміз Алланың сүйген нәрсесін істеп жатыр алхамдулилла. Міне Құран-ы Кәрімде Раббымыз айтады, Хадж сурасының 41-ші аятында: "Әлләдина ин макканнахум фил арди акамус салата ва атуз заката, амару бил маруф ва нахау анил мункар". Егер оларға егемендік берсек не істейді дейді? Акамус сала, намазды орындайды. Уату зака, зекетті береді, адамдарды жақсылыққа шарлайды, жамандықтан қайтарады дейді. Міне Құдайға шүкір, осы Алланың қош көрген, Алланың сүйген нәрсесін еліміз орындалып жатыр. Елімізде міне мешіттердің саны көбейіп жатыр. Мешіттің саны қашан көбейеді? Намаз оқитындар көбейсе. Елімізде медреселер көбейіп жатыр. Бұның бәрі Аллаға деген, Расулға деген махаббаты бар адамның, ақыретке деген үміті бар адам көбейген кезде осы нәрселер не алады? Көбейеді. Осы жерді бізден алдында Аллах тағала кеше коммунистерге берген еді. Бірақ олар Алланың нигматын түсінбеді. Алла субханаһу ва тааала олардан алып бізге берді. Құран-ы Кәрімде Раббымыз айтады: وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِيمَا إِن مَكَّنَّاكُمْ فِيهَا وَجَعَلْنَا لَهُمْ سَمْعًا وَأَبْصَارًا وَأَفْئِدَةً فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ سَمْعُهُمْ وَلَا أَبْصَارُهُمْ وَلَا أَفْئِدَتُهُمْ. Расында оларға сендерге берген мүмкіншілікті берген едік. Сондай-ақ оларға есту, көру және ойлау қабілетін берген едік. Бірақ олардың құлақтары, көздері және жүректері еш пайда бермеді. Адамның құлағы болып Аллах тағаланың аятын естісе, оның көзі болып Аллах тағаланың Құранын оқымаса, мынау жаратылысты пікір қылмаса, онда ешқашан ол пендеде шүкірлік болмайды, оның жүрегінде иман болмайды. Міне Құдайға шүкір, осындай жерде, елде жүріп атқан екеніміз не болуымыз керек? Шүкірлігін қылуымыз керек. Аллах тағала уәде берді. Аллах тағала уәдесінен айнымай тұрған зат. Енді біз Аллах тағаланың берген нигматында біз оның қадір қымбатын білуіміз керек. Раббымыз Нур сурасында айтады: "Уа'адаллаху аллазина аману минкум ва амилуссалихат ла йастахлифаннахум фил арзи кама стахлафа аллазина мин қаблихим". Алла сендерден иман келтіріп ізгі істегендерге өздерінен бұрынғы өткендер де жер жүзіне мұрагер қылуды уәде етті. Аллах тағала уәде етті, міне берді. Сондай-ақ олар үшін өзі разы болған дінді нығайтып, қауіп қатерден кейін бейбітшілікке айналдырды. Міне өзі разы болған дін ол не ол? Ислам діні Алланың. Міне мүмкіндікті Аллах тағала беріп тұр. Ел ел болмайды дейді, ғалымдар айтады, екі нәрсе керек дейді. Бірінші не дейді? Ол елде Алланың рахматы болу керек. Алланың рахматы Аллах тағала зікір етілу керек. Аллаху акбар, Аллаху акбар деп Алланың аты зікір етілгенде адамның жүрегі орнығады. Ашхаду алла илаха илляллах, ашхаду анна мухаммадан абдуху ва расулу деп айтылғанда не болады? Алланың рахматы жауады. Сондай-ақ олар үшін өзі разы болған дінді нығайтады. Өзі разы болған міне ислам діні. Әл-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ниъмати ва радиту лакум ислама дина. Бүгін мен сендердің діндеріңді кәміл қылдым. Ниғматымды тәмамдап, сендерге исламның дін болуына разы болдым дейді. Енді біз не қылуымыз керек?
Олар маған құлшылық қылады, маған еш нәрсені серік қоспайды. Кім бұдан кейін қарсы келсе, міне солар бұзақылар дейді. Енді Аллах Тағалаға біз ортақ қоспай, бір ғана Аллаға құлшылық қылып, Аллаға шүкірлігіміз қылуымыз керек. Намазды толық орындаңдар да, зекет беріңдер, әрі пайғамбарға бойысыңдар. Сонда әрине Алланың мархаматына бөленерсіңдер дейді. Міне елін, жұртын сүйген адамның жүрегінде еліне деген, жұртына деген екі арман болады. Біріншісіне ол, осы елі, жері тәуелсіздігі мәңгілікке болса, оған біз қашан жетеміз? Екіншісі, елінде, жерінде молшылық болса, оған біз қашан жетеміз? Рабымыз айтады, Әнбия сурасында, қашан біз осы жерге, ата бабамыздың қалдырған жеріне қашан мұра боламыз? Рабымыз айтады, وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَعْرِثُهَا عِبَادِي الصَّالِحُونَ. Ақиқатта біз Забурда өз зікірімізден кейін жаздық, жер бетіне салих пенделерім мұрагер болады деп. Қашан біз салих болсақ, мұны жерге біз иншалла не боламыз? Мұрагер боламыз. Сонда біз Алланы жақсы көрсек, Аллаға құлшылық қылсақ, мынау жаратылыстың бәрі бізді жақсы көреді. Алланың мақлұғының бәрі бізге қызмет қылады. Оның үстіне міне талабалар, талабалар жөнінде пайғамбарымыз не айтты? Періштелер қанатын төсейді деді. Адамдарға жақсылық үйрете тұрған адамға аспандағы құс, жердегі жан жануар, құмырсқалар, судағы балықтар деді, оған істиғфар айтады деді. Біз Алланың дінін жақсы көріп, Алланы жақсы көрсек, бұл жаратылыстың барлығы, барлығы деп олады, бізді жақсы көреді. Алла субхану ва тағала сол Фирауынға нигмат берді. Білесіздер, Фирауын зұлымдыққа кетті, Алланы танымастан мен құдаймын деді. Сонда оның 60 мың әскерімен Аллаху субхану ва тағала суға шөктіріп жүргенде Құран-ы Кәрімде айтады, ол үшін аспандар да жер де жыламады. Одан аспандар да жер де одан жеркенетін еді. Ал момын адам салих болса, осы жерге мұрагер болады. Момын адам бұл дүниеден өтсе, аспан да жер де жылайды дейді. Ибн Касирдің тәфсірінде келеді. Аспан мен жер ол неғылады, момын адамды жақсы көреді. Өйткені жер жылайды екен, маған отырып, маңдайын саждыға қойып, Субхан Раббил Аля дейтін еді, Рабымды тасбих айтатын еді деп, намаз оқиды деп жер жылайды екен. Аспан жылайды екен, менмен дұғалары көтеріп тұрады деп. Сондықтан құрметті жамаат, бауырларымыз бұны қадірін білуіміз керек. Қашан біз салих болады екеміз, Аллаху субхану ва тағала осы жерді бізге неғылады, игерілады. Енді екінші нәрсе, елімізде қашан молшылық болады. Рабымыз не дейді? Араб сурасында وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Егер бір ел Аллаға иман келтіріп, Алладан қорықса, біз оларға аспандағы жердегі бүкіл берекелерді ашып береміз дейді. Мен дінді, елді жақсы көргендіктен елімізде жақсылық болды. Адамдардың жүрегінде иман болғандықтан жетімдерін жылатпады, жесірлерін қандыртпады. Олар жүрегінде иман болғандықтан. Кешегі қызыл қырғынға ұшыраған ата-бабаларымыздың өмір баянын оқып көрсе, Әлихан Бөкейхан болсын, Мұстафа Шоқай болсын, қайсы болсын, олардың барлығы бірінші дінді оқыды, кейіннен дүние ілімін оқыды. Олар елді, жұртты тастап қашып кеткен жоқ. Олар мұны арманы егемендік болды. Осы жолда олар не болып кетті? Құрбан болып кетті. Дін дұшпандары айтқан екен, бұл халықты, қазақтың сағын сындыру үшін төрт нәрсе керек деген. Бірінші олардың дарындарын құрту керек. Елін, жұртын сүйген, Алланы сүйген, жүрегіндегі иманы бар адамның 22 мың мен 30 мыңын атты. Екінші не қылу керек дегенде, олардың имамдарын, молдаларын құрту керек.
22 мың мен 30 мыңның арасында имамдарды, молдаларды атты, мешіттерді құлатты, медреселерді бұзды, кітаптарды өртеді. Үшінші не қылу керек дегенде, үшінші олардың қыздары мен әйелдерін өзіміздің қыздар сияқты арсыздандыру керек, жалаңаштау керек, шешіндіру керек. Төртінші не деді, асыра сілтеу болмасын, аша тұяқ қалмасын деп малдың бәрін жинап қырды. Сонда халық аштан қырылды. 4 миллион қазақтың 2 миллионы аштан өліп, 1 миллионы тарыдай шашылып, 1 миллионнан қалғаны мұны қоса. Әзір. Сол кезде Түркия 6 миллион еді дейді, әзір 60 миллион болды. Ал сол кезде 4 миллион аман болса, ол не болар еді? 20 миллион болар, 40 миллион. Енді мұна Құдайға шүкір, тыныштық болса, Құда қаласа, халықтың саны өсіп кеватыр. Сол 4 нәрсені қайтадан орнына қою керек. Иманды жақсы жігіттер мектепті де университетті де жақсылап оқу керек. Алла үшін еліне қызмет ету керек. Діндарлар сауапты болу керек. Қыздарыңыз ибалы иманды болу керек. Мына Құдайдың берген малы, төрттілік малы, бидай жердің бетіндегі жердің астындағы нәрсенің барлығын осы халықтың игілігіне не қылу керек, істету керек. Сонда міне жақсы болады. Міне жүректе иман болғандықтан өзінің жетімін жылатпай, жесірін қаңғыртпағандықтан қиыншылық болған кезде өзгелердің жетімдері мен жесірлері келіп осы жерге паналады. Діні бір, тілі бір, тілі жақындар, ол жақсы, өзіміз ағайындар, өзбегі болсын, тәжігі, ұйғыры болсын. Діні бір, бірақ тілі бөліктер келіп та осы жерге паналады. Шешен ба, Дагестан ба, діні де бөліп, тілі де бөліп, адамдар да үш жерге келді. Олар кімдер? Кәрістер ма, жаңағы гректер ма, барлығы неге паналады? Өйткені бұл халық өзінің жетімін жылатпады, жесірін қаңғыртпады, елін сатпады, осы елге не қылды паналады. Оның барлық қасиет қаяқтан келді, ол жүректе иман болғандықтан келді. Енді қашан сол нәрсеге біз оралса жақсылап, Құдайға шүкір, бүкіл нәрсеміз бар. Ең бақытты халықпыз, альхамдулилла. Ұстанған дініміз хақ, Алланың алдындағы хақтың ислам діні. Байтулламыз тұр, Құранымыз тұр, пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам раузада жатыр, хадис бар, дәстүріміз, тіліміз, бүкіл мүмкіншілік бар. Енді тек қана сабырлық пен шүкірлік пен осыған иншалла не қылуымыз керек, әрекет қылуымыз керек. Ана мынау сөзге араласпай, тек қана оқу менен, құлшылық менен Алладан сұрап не қылу керек, әрекет қылу керек. Пайғамбарым Мұхаммад алейхиссалам бізге барлық нәрсені айтты. Басшыларың жақсы болса не қылыңдар деді, басшыларың жақсы болса шүкір қылыңдар, бойсыныңдар деді. Сонда екі сауап аласыңдар деді. Шүкірлік қылғандарың үшін, бойсынғандарың үшін. Басшыларың жаман болса сабырлық қылыңдар, бойсыныңдар деді. Онда да екі сауап аласыңдар. Сабырлық қылғандарың үшін, бойсынғандарың үшін. Оған қарсы шықсаңдар, оның жаманына тап боласыңдар деді. Қарсы шығып, елін, жұртын бүлдіріп атқан адамдар бар. Одан Аллах Тағаланың өзі асырасын. Әрбірімізді қоршаған алты орта бар. Бірінші ортамыз, ол туған туысқан ағайынымыз, ата-анамыз, бұлармен жақсы болуымыз керек. Екінші ортамыз көршілеріміз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллям айтқан көршілердің хақын. Мұсылман көрші, ағайын көрші үш хақысы. Екіншіне мұсылман көрші екі хақысы бар. Біреуі мұсылман емес, ағайын емес, ол да көрші. Көрші деген үйдің жанында, пәтердің жанында емес, бір мектепте оқисыз ба, бір университетте оқисыз ба, бір жерде жұмыс істейсіз ба, олардың бәрі көрші. Үшінші ортамыз мынау қара шаңырақ еліміз. Осы еліміз, жеріміз аман болса барлық нәрсе болады. Төртінші ортамыз мына бүкіл ислам әлемі, 57 мемлекет. Бесінші ортамыз бүкіл адамзат. Адамзатты құрмет қылу. Алтыншы ортамыз мұны бүкіл жаратылыс. Аспан, жер, тау, тас, су,
Бұлар да бөтен нәрсе емес, бұлар да Аллах Тағаланың мақлұғы. Жаңа айттық қой, Аллаға құлшылық қылса, бұл аспанда жерде бізді жақсы көреді. Өйткені аспанда жерде Аллах Тағаланы дәріптейді. Тусабиху лаху саба'а самават валь ард ва ман фихинна ва ин мин шайин илля юсаббиху бихамди ва лакин ла тафқауна тасбихакум. Жеті көк жер, ондағы нәрсенің барлығы Аллах Тағаланы дәріптейді. Алланы дәріптемей тұрған еш нәрсе жоқ. Бірақ олар Алланы қалай дәріптейді, оны сендер ұқпайсыңдар. Дауд алейхиссалам Забурды оқыған кезде таулар бірге Аллах Тағаланы зікір қылатын. Сол сияқты момын адам Алланы зікір қылып Құран оқыған кезде міне аспанман жер де мына Аллах Тағаланы неғылады, міне зікір қылады, құрметті бауырлар. Біздің неміз сондықтан мұсылманның жері қасиетті. Пайғамбарым Мұхаммед алейхиссалам хадисі шарифінде не деді? Біз Ухуд тауын жақсы көреміз, Ухуд тауы бізді жақсы көреді. Ана телевизордан көріп жатсыңдар ғой. Ана шүкшалар өлең айтып жатыр. Соман тауды тасты көреді, ол өлеңіне тек қана жын жыбырлар жиналады. Сол таудағы жын жыбырмен байланысты болады. Ал момын адам Аллах Тағаланы зікір қылып, Құран оқығанда міне періштелер келеді. Алланың нерлады, рахматы жауады. Осы нәрсенің қадірін білуіміз керек. Шүкірлік қылуымыз керек. Пайғамбарым Мұхаммед алейхиссалам Мәдинаға барғанда Бани Исраилдер ораза тұтатын. Бұл не ораза деген кезде не деді? Алла субхана ва тааля Бани Исраилға егемендікті берген күні. Фирауынның залымдығынан құтқарған күні. Фирауынның езгілігінен құтқарған күні. Ол Ашура күні еді. Сонда біз сендерге қарағанда біз Мусаға жақынбыз, Муса бізге жақын деп Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ораза тұтуды бұйырды. Бірақ оларға ұқсамаңдар, бір күн қосыңдар деді. Міне шүкірлік. Сол сияқты бұл мерекелерде Аллаға шүкірлік қылып, мерекеге тойласақ, бұл біздің шариғатымызға ешбір несі жоқ, қарсылығы жоқ. Қайта шариғатымыз бұны құптайды. Бүгінге біз әлхамдулилла қуануымыз керек. Дін келуімізбен бүкіл мүмкіншілік келді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Маккадан Мадинаға барғанда не істеді? Бірінші мешіт соқты. Аллаһу субхана ва тааля менен араны жақсарту бірінші адам. Екінші ансарлар мен мухажирлерді достастырды. Үшінші сол жердегі болған Бани Исраилдер, Бани Қайнақа, Бани Назир, Бани Құрайза еді. Оларға не деді? Қиянат қылмайық, бірге осы жерді Мадинаны қорғайық деді. Төртінші міне сауданы үйретті пайғамбар сауда қылыңдар. Егін егуді міне құрма егуді пайғамбарым саллаллаһу алейхи үйретті. Сол сүннатпенен елімізге қиянат қылмастан ілім оқып бір ұлып бірнеше ұлыс өшеде тұрады әлхамдулилла. Бәрі тату тәтті болса міне Алланың неғылады рахматы. Оған біз өзіміз иншалла не болуымыз керек? Оған өзіміз не үлгі болуымыз керек? Аллаһу субхана ва тааля осы тәуелсіздігімізді мәңгілік етсін. Аллаһтан өзгеге біз тәуелді болмайық. Аспан мен жер бүкіл жаратылыс, аршы курси сегіз жәннат, орын уақыт, орын уақыт жоқ кей болған кезде Алла болған, Алладан жоқты қозбаған, Алла орынға уақытқа тәуелді емес. Орын мен уақытты жоқтан бар қылып, бір ғана өзіне тәуелді қылған. Ал адам баласы болса орын мен уақытқа тәуелді. Тәуелсіз бір ғана Аллах Тағала бүкіл жаратылыс Аллаға тәуелді. Біз бір ғана Аллаға тәуелді болып, Алладан өзгеге жалтаңдамай, оның қабағына қарамай, бір ғана Аллаға құлшылық қылып өтсек, бізден өткен бақыттан болмайды. Бұл бағымызды иншалла біз бағалап, бір ғана Рәббімізге құлшылық қылып, мына тек қана елімізге біз жақсылық ойлауымыз керек. Елден бір нәрсені талап қылу үшін біз қоғамның алдында өзіміздің орнымызды біліп, біз өзімізге жүктелген нәрсені орындап, кейін барып елден
біз талап қылсақ, сонда не болады? Шариғатқа сай болады. Мына құрметті бауырларым, мына альхамдулилла, сіздер мына орыстың тектісін де оның зекиін де көрген жоқсыздар. Аллаһу субхана ва тағала оны көрсетпей ақ қойсын, оны біз де көрген жоқпыз. Ағаларымыз, аталарымызға не істейміз? Аллаһу субхана ва тағала мына тәуелсіздігімізді мәңгілікке қылсын, мына тойымыз құтты болсын. Әрдайым бұл нәрсені үлкен неде тойлай беруімізді Аллах тағала нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.